елімізде алғаш құлаққа имплант орнатылды. Яғни Бонбридж деп аталатын заманауи медициналық әдіс туа бітті құлақ қалқаны жоқ, мүлдем естімейтін адамға қолданылады. Бүгін Алматыда Санкт-Петербургтік Диап Хасан Мухаммад Али есімді хирург, есту мүшесі дамымаған ақтөбелік 10 жасар балаға операция жасапты. Ақтөбелік 10 жасар Берік туа бітті саңырау. Екі құлағының қалқаны не есту қуысы жоқ. Туғаннан анасының әлдейін тайқұлындай тебіскен қатарластарының үнін естімей өсті. Қазір арнайы мектепте тәлім алатын ол айналасындағылармен тек ыммен ұғысатын. Енді операциядан соң қоғамның толыққанда мүшесіне айналады. Менің балам туа біткеннен осылай болып туылды. Тек қана құлағы мазалайды. Операциядан кейін жазылып кетуін тілеймін. Медицинаның озық инновациясын меңгерген Диап Хасанның бұл 5-ші операциясы. Айтуынша, титанды қаптамадан тұратын есту аппараты сүйекке 5 мм-дей кіргізіліп, ішкі құлақ қуысына дыбыс өткізеді. Магнит арқылы құлақ жарғағына жабыстырылып, бас терісінен жеңіл алынып салынады. Сол арқылы есту мүшесінің жұмысын әдеттегі қалыпқа түсіреді. Бонбридж заманауи медициналық әдісі қатерсіз. Операциядан соң асқыну болмайды. Бұған дейін құлақ ақауының емі табылмай, адамдар өмір бойы саңырау болып қалатын. Өмір бойына қолданылатын Австрияда жасалған бұл құрылғы есту қабілетінен айырылған жандарға үміт сыйлайды. Бұл имплантациялық жүйе осыған дейін біздің елде болмаған. Бүгін ресейлік ғалым осы әдіспен отандық дәрігерлерді таныстырып, шеберлік сыныбын өткізді. Енді өз хирургтарымызда соны тәсілді тәжірибелеріне енгізбек. Жазира Исаева, Айгүл Ермахан, ұлттық арна.